Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер. Бүгін шілде айының 21-і, сейсенбі. Білім және мәдениет арнасындағы таңғы танымдық бағдарламамызды бастаймыз. Бүгінгі бағдарламамызда біз балдың адамға пайдасы туралы айтамыз. Және ерекше мәдени шараға қатысқан тілшіміздің бейне сюжетін тамашалаймыз. Сонымен қатар сюреттің сырына бойлап тың деректермен таныстыратын боламыз. Ал бүгін бізге қонаққа сән әлемінің қыр-сыры туралы айтары көп Еркенұр сән үйінің директоры Фарида Мирхамит қызымен және сұлу әнші қыздарыңыз Шахизада ханым студиямызға келеді. Күнде таңертең оянғанда біз кешегі қалған шаруалардың, кешегі бітпей қалған істердің түйінін шешеміз деп көп жағдайда жаңа таңның қызығын сезінбей жатамыз, жаңа күннің сәулесін сезінбей жатамыз. Сондықтан әрбір жаңа күнге, әрбір жаңа таңға жақсы ниетпен, жақсы тілекпен қадам басайықшы, бауырлар. Ендеше бәріңізге әрбір таң бақытын, несібесін, қызығын әкелсін. Қайырлы таң! Қуаныш, мен бүгінгі бағдарламамызда емдік қасиетім ол табиғи балмен шай ішіп отырып жүргізсек деген оймен бүгін студиямызға өзіне арнайы бал алып келіп отырмын. Қандай керемет Гүлмира. Жалпы Гүлмира, мен айтарым, бұндай балды тек бүгін ғана емес, әр бағдарламаның басында күнделікті ыстық шайға салып отырып ішкенге не жетсін. Солай істейміз ба? Менің негізі еш қарсылығым жоқ. Мінекей шайың. Ал сен балмен шай іше бер, мен бағдарламамызды әрі қарай жүргізе берейін. Яғни балдың пайдалы қасиеттерін айтайын. Сонымен табиғи балды ерте кезден ақ халық медицинасында кеңінен қолданып, көптеген ауруларға қарсы ем ретінде пайдаланып келген. Белгілі философ, ғұлама дәрігер Ибн Сина, егер жастығыңды сақтағың келсе, онда міндетті түрде бал же деген екен. Иә, Гүлмира, ал Грецияның ұлы математигі Пифагор менің көп жасауымның себебі үзбей бал жеуімнен деген екен. Міне, мен бал жеуім. Иә, ұйқысы қашып, жүйкесі тозған жандарға да бал таптырмас ем. Ол үшін бір шай қасық балды бір стақан жылы суға араластырып, ұйықтар алдында ішу қажет. Сонда жақсы тынығатыныңыз сөзсіз. Ал егер ұйқыңыз тыныш болса, таңды міндетті түрде ерекше көңілімен қарсы алатыныңызға сенімдімін. Ал біз құрметті көрермен, назарларыңызға арт пойнт, яғни музыка тыңдап, кино көріп, тіпті көрермен тамашалап қайтуға болатын мәдени шара туралы бейне сюжетті ұсынбақпыз. Олай болса, экраннан алыстамаңыздар. Демалыстың заманауи үлгісі жақында Алматы қонақтары мен тұрғындары кешкілік серуендеуді пайдалы етудің жаңа тәсілімен танысты. Арт пойнт деп аталатын алаң мәдени іс-шараларды өткізетін алаң ғана емес, ақпараттар алып, белгілі бір мәдениетпен етене танысатын орын. Еске салсақ, осындай шара былтыр Арбат Бест заманауи өнер фестивалі аясында алғаш рет қолға алынған болатын. Биыл да ұйымдастырушылар түрлі тақырыптағы мерекелік жобаларды алматылықтарға тарту етуді жоспарлайды. Будние дни мы будем делать только вечернюю. Жұмыс күндері біз қандай да бір кино көрсетілімімен аяқталатын кешкі бағдарламаларды өткіземіз. Әлбетте, бұл мәдени бағыттағы шаралар болмақ. Мысалы, бұның алдында бәрімізге таныс «Тақиялы періште» фильмі көрсетілді. Осы секілді жүрекке жылу сыйлайтын ескі аңыз киноларды елесіне түсіреміз. Ал демалыс күндері балалар шығармашылығына арналған театр әртістері мен музыканттардың қатысуымен ауқымды шаралар ұйымдастырылады. Жалпы қай жағынан алсақ та мәдени алмасу жобалары жолға қойылған. Арт пойнт алаңының кезекті шарасы үнді мәдениетіне арналды. Таңертеңнен күн ұясына батқанша үнділік дәстүрдің иісі аңқыған орта қонақтарды үнді өнерінің қыр-сырымен сусындатты. Қыз-келіншектер үндінің ұлттық киімі сариді киіп, қолдарына қына бояуын жағу рәсіміне қатысса, қалың көпшілік Мадхухант пен Виджитатманың орындауындағы йога шоуды тамашалады. Үнді билері мен аспаптарының ырғағынан әсер алған жұрт Үндістан еліне барып қайтқандай күйге бөленді. Менің ойымша мәдениет деген нәрсе ол жалпы әр халыққа тән нәрсе, үнді болсын, қазақ болсын, және менше бұл ең алдымен адамдарды ұйымдастырып, достастырады. Себебі адамдар көптеген жаңағы айырма қайшылықтарды емес, қайта бәрімізді біріктіретін нәрселерді көріп, өзінше сондай нәрселерді көріп жаңағы танысады. Біреуге ол мүмкін жаңа бір мәдениет шығар, біреу мүмкін Үндістанда болып көрген шығар, мысалы ортақ нәрселер. Соның ішінде мысалы үлкенге деген құрмет деген сияқты нәрселер, неше түрлі әндер әрі қайсымызға тән, бірақ қазақтардың өздерінің инструменттері әндері бар, соны салыстырып осы жерде көруге болады.
Қатар шоғырланған бұл шатырлар қолайлы әрі жылы ауа райына лайықталғандықтан алаң жұмысының жоспары жаз айларымен шектеледі. Қыркүйекке дейін жұрт көңілін аулайтын орынның келесі тақырыптары да мәдениет төңірегінен алыстамайды. Бастысы халықтың ой өрісін кеңейтіп, көзқарасын дұрыс бағытқа бұратын шаралар өткізу, дейді ұйымдастырушылар. Гүлмира, бүгін мына сіздің алып келген балыңызбен шайды араластырып отырып ішкеніне мен бағдарлама жүргізгім келмей қалды. Тек қана осы шайды ішіп отырып ғана келеді. Қуаныш, негізінен адамның ес сезу қабілеті жоғары болса, ол артық салмаға келуі мүмкін екен. Британдық зерттеушілер мұны дәлелдепті. Зерттеу барысында олар артық салмағы бар адамдардың ес сезу қасиеті өзгелерге қарағанда жоғары болатындықтан, олардың пайымдауынша тағамның иісін сезе білген адамның тәбеті ашылады. Ал тәбеті ашылған адам өзгелерге қарағанда тамақты артық мөлшерде жеп қоюы әбден мүмкін. Салдары айтпаса да түсінікті, артық салмаққа әкеледі. Жоқ, Гүлмира, онда мен ес сезу қабілеті күшті адамдар қатарына жатпаймын ба мүсірі? Артық салмақтың саған да, маған да керегі қанша? Дұрыс айтасың, Қуаныш. Десекте соңғы жылдары сән әлемінде артық салмақты сәнбикелер қатары көбеюде. Оларды подиумдардан жиі байқап та жүрміз. Ал киім тігуші дизайнерлер өз кезегінде дұрыс пішіліп тігілген киімдер кез келген жанның ажарын ашады деген пікірде. Ал бүгін студиямызға сән әлеміне қатысты сауалдарымызға жауап беру үшін еліміздегі ең танымал сән үйін басқарып отырған Фарида Мирхамид қызын арнайы шақырған болатынбыз. Олай болса, қайырлы таң, Фарида ханым. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Ал енді биылғы жазғы маусымда қандай үлгідегі киімдер сәнде? Биылғы көйлектеріміздің барлығы ұзын. Иә. Мейлі ол ұлтына, басқасына, нәсіліне қарамай, осы қыз келіншектердің барлығы ұзын көйлек киіп жүр. Ал жаз маусымда қандай түстер сәнде? Өте жаңғы мынау ашық түстер, күлді түстер сәнде биылғы жазда. Ол ер адамдарға да қатысты ма? Я болмаса, сіздің айтып отырған ашық түстеріңіз тек қана әйел адамдарына қатысты ма? Қазір сәнде ашық түстер әйел адамдарға ғана тән емес, кейінгі кезде ол ер азаматтарға да тән болды. Күздің де ауылы алыс емес қой. Күзде қандай түстер сәнде болмақ және қандай үлгідегі киімдерді дүкен сөрелерінен сатып алғанымыз жөн? Енді мынау жылдан жылға мынау сәннің бүкіл әлемдік үрдісі негізінен мынау жаңғы тек қана еуропалық үлгі емес, мынау біздің шығыстың үлгілері араласып кетті. Сондықтан мынау жаңғы киімнің түсі ашық түске жақын. Күзде негізінен мынау көгілдір түс дейміз ғой, осы көгілдір түс ашық және соның ашықтан арғарай жаңа қоюланатын көгілдір түстер сәнде болады. Жалпы осындай бір биыл жазда мынандай түстер, гүлді түстер сәнде болады, я болмаса күзде қоңыр түс деген сияқты түстерді анықтап биылғы жаздың сәнін анықтап отыратын жалпы кім ол? Ол қайдан шығады? Жалпы ол анықтап отыратын осы биыл осындай түс жаңғы үлгіде дейтін ешкімде жоқ деп ойлаймын. Бірақ жалпы мынау сән үйлері, мынау Франциядағы сән үйлері бар, Италиядағы сән үйлері бар, Америкадағы сән үйлерінің барлығын жалпы деңгейін жаңғы тенденция дейміз, соған қарағанда жалпы биылғы сәнгерлердің осы түске деген жаңғы мән беруі содан белгілі болады. Яғни сәнгерлердің көп ауқымда шығарған түстеріне байланысты. Иә, көп ауқымда шығарған түстеріне. Иә, солай болады. Түсінікті. Фарида ханым, енді мынаған жауап беріңізші. Біз жаңадан бері әріптесіміз екеміз, біраз әңгімеледік. Яғни толықтықты, яғни толық адамды арық көрсететін киімдер бар, оны білеміз, иә. Ал керісінше арық адамды толық қып алмаса, арықтығын жасыратын киімдер бар дейді. Сол рас па? Әрине. Мынау түстермен, сызықтармен жаңғы адамдардың мынау арықтығын, толықтығын жасыратын киімдер әрине ол мынау сәнгерлердің жаңғы мойнында, инженерлердің мойнында. Ол әрине жаңғы толық болсаңыз, толықтықтың мысалы әйел адам үшін толықтық қай жерінде бар, сол жерін жасыратын өзіміздің технологиямыз бар. Иә, ол негізінде дизайнерлердің шеберлігіне байланысты. Ал ер азаматтарда? Ер азаматтарда солай. Мен сияқты арықтар мысалы өзінің арықтығын кішкене жасырғысы келсе, не істеу керек дейсіз ғой? Не істеу керек, не кию керек? Негізінен арық адамдар ашық
түсті киімдер кигені дұрыс болады. Тіпті бүгінде жастарымыз да осы ұлттық киім кисем деп қызығып, арнайы сән үйлеріне барып тапсырыс береді екен. Осы қаншалықты рас? Біздің сән үйіміз мысалы 20 жылға таяу 18 жылдай жұмыс істеп келе жатырмыз. Біз ашылған бірінші күннен бастап осы ұлттық киім үлгілерін қазіргі заманның заманауи киім үлгілеріне айналдырып, сайғып тігіп келе жатырмыз. Алғашқы кезде сұраныс енді бүгінгідей көп болған жоқ. 99-шы жылдары сән үлгілерін алғашқы шығарған кезде тек қана мынау ұлттық киімдерді үлкен кісілер ғана киетін. Өнер адамдары, сахналық киімдер ғана тігетіміз, мысалы, сахна жұлдыздарына деген секілді. Кейінгі кезде екінің бірі, мысалы, жұмысқа да кигісі келеді. Мысалы, менің үстімдегі көйлегім, мысалы, бұны мен күнделікті өмірге киюге әптен болады. Осындай киімдеріміз күнделікті сәнде қазір. Иә, заманауи үлгіде ұлттық нақышта тігілген киімдер. Қарасаң қандай керемет, көзің жауын алады. Оның үстіне бүгінде жастарымыздың киіп жүргені, ұлттық өнерімізді ұлықтап жүргені қандай керемет, иә? Енді қалай ойлайсыз, бұған не себеп? Жастардың қызығушылығының артуына себеп болған нендей дүние? Енді біріншіден біздің еліміздің тәуелсіздігінің арқасы, қазақ елінің туы желбіреп, әлемдегі орны биіктеп, өзінің қазақ екеніне мақтаныш сезім әрбір қазақтың бойында жаңағы оянып келе жатыр, бұрында бар. Мен үнемі айтам, ұлттық киім адамға ұлттық рух береді деп. Сол ұлттық рухтың арқасы шығар, өзінің қазақ екеніне осы әлемде осы дамып келе жатқан қазақ елінің бір азаматы екендігін мақтаныш ететін жастар барлығы кигісі келеді қазіргі жағдайда. Мен үнемі айтам, біздің ұлттық киімдерге құрмет білдіріп, ұлттық киімдердің бір күнін қойсақ деп ойлаймын. Мысалы, мынау Жапон елінде ұлттық киім фестивал күні бар жылда. 3 күн. Сол киім кигенде бүкіл халық, жалпы халық, ол мейлі мемлекеттік қызметте болсын, мейлі кәсіпкер, мейлі үйдегі әйел болсын, ер азамат болсын, жалпы көшеде өз ұлтының киімін киіп шығу мақтаныш. Сондай күнге біз де жетсек деп ойлаймын. Олай болса, өздеріңіздің арқаларыңызда осындай ұлттық мәдениетіміз қайта жандана берсін дейміз. Бүгін студиямызға келгеніңізге үлкен рахмет. Өнеріңізге, ісіңізге тек қана табыс тілейміз. Үлкен рахмет, жиі келіп тұрыңыз бізге. Шақырсаңыздар, жиі келіп тұрамыз. Міндетті түрде шақырамыз, келіп тұрыңыз. Үлкен рахмет. Рахмет. Ал құрметті көрермен, біз бағдарламамызды сурет сыры Айдарымен әрмен қарай жалғастырамыз. Алматыда қазақ хандығының 550 жылдығына орай тарихи құндылығы жағынан теңдессіз бұрын-соңды болмаған ғажайып көрмөтіпті. Қазақ хандығының құрылуы 15-ші ғасырда 1465 жылы Жәнібек пен Керей сұлтандардың жауға қарсы тұру үшін ұлт болып ұйысып, бірігу арқылы тұтастығымызды сақтап қалуға ықпал ететін маңызды шешімдерінен басталады. Осылайша Орта Азияда жаңа мемлекет Қазақ хандығы құрылады. Бүгінгі көрме қазақ деген еркіндікті сүйген елдің ерлікке толы тарихын баяндайды. Әрине біздің қазақ халқының тарихы одан да ары қарай кетеді, тереңге кетеді. Сонау ғұндардан, бір түрік қағанатынан бері қарай есептейтін болсақ, біздің халықтың осы жерімізге сол замандардан ие болып келе жатқанын білесіздер. Ал енді мынау шартты түрде қазақ хандығының құрылғаны деп, қазақ мемлекетінің басы 550 жыл деп атап өткелі отырмыз, бұның өзі де үлкен бір біздің тарихи оқиға. Бүгінгі көрменің мәні мен мазмұны қазақ мемлекеттігінің қалыптасуына өлшеусіз үлес қосқан Әбілқайыр хан, Абылай хан, Кенесарыдай көрнекті ұлт қайраткерлерімен, елі мен жерін жаудан қорғаған Райымбек Қабанбай сынды жау жүрек батырлардың өр тұлғасымен асқақтай түскен. Біздің мына жас суретшілер әсіресе тәуелсіздік жылдардан бері қарай осы мына тарихи тақырыпқа бет бұрды. Біздің ата-бабаларымыздың ерлігін, осынау жерімізді ақбілектің күшімен, ақнайзаның күшімен қорғап, бізге мұра болып қалдырған, соның бағасын білу керек екенімізді көрсетеді бұл суреттер. Көрмені сүйсіне тамашалаған халықтың жүзінен рухтары көтеріліп, ерекше сезімге бөленгенін аңғару қиын емес еді. Мен ойлаймын, бұл басы
көш жүре түзеледі дейді ғой. Бұдан кейінгі жылдар мен ойлаймын, үкіметімізде көз салып осы тарихымызды көтеруге, мәңгілік еліміз бекіте түсуге әлі де атсалса, суретшілер енді ол еш уақытта шет қалмайды. Жас суретші Дәурен Қастеев өзінің туындылары арқылы ұлттық тарихымыздың маңызды кезеңдерімен қаламбайсында ұлы қолбасшылардың бейнесін есте қаларлықтай етіп сомдауымен ерекшеленіп отыр. Біз тәуелсіздігімізді алған кезімізде әрбір қазақстандықты ендігі бағытымыз не істейміз? Біз өзі қандай ұлтпыз, тарихымыз жайлы мәселелер толғандырғанды. Осы ойлар әрқашан біздің жанымызды жылытып, ерекше сезімге бөлейтін. Өйткені біздің бабаларымыз ұлан байтақ жерімізді жаудан қорғап алып қалды. Сондықтан мен ер жүрек халықтың асқақ рухын, айбынды болмысын, күш жігерін бейнелегім келді. Бүгінгі көрме біздің бүгінгі заманауи талпыныстарымыз, мығым мақсаттарымызбен үндесе, кеше мен бүгінді байланыстыра отырып, нағыз ұлы дәуірге, ерлік толы кезеңге оралтатын өзгеше рухани жаңғырық сынды әсер еткені сөзсіз. Жақында британдық зерттеушілер ер азаматтардың әйелдерге қарағанда айнаға жиі қарайтынын анықтапты. Жүргізілген сауалнама нәтижесінде қыз келіншектер орта есеппен күніне 16 рет айнаға қарайтын болса, ал ер азаматтардың күніне 23 рет айнаға қарайтындығы белгілі болған екен. Бір қызығы, егер әйелдер айнаға бояуым ағып кетпеп пе, немесе далабым жан-жағына жағылып қалмап па деген оймен қарайтын болса, ал ер азаматтар іштей өз мүсініне, сүйісіне қарайды екен. Жалпы Гүлмира, бұл британдық зерттеушілердің бұл пікірімен мен келісе қоймаймын. Өйткені өз басым күніне 23 рет айнаға қараймын деп мүлдем айта алмас едім. Қуаныш, бұл жерде барлығы да орта есеппен алынып отыр. Бәрібірде білмеймін, мен келісуім қиын. Әрине, Қуаныш, келісу-келіспе өз еркіңде. Ал біздің бүгінгі бағдарламамыздың келесі қонағы ерекше дауысты, көбінесе шығыс стилінде ән салатын әнші Шакизада. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Шакизада ханым, сіз негізінде осы қазақ эстрадасында жүрген әншілердің ішінде сахнада бір өзіндік стилі қалыптасқан әншісіз, иә? Шығыс стилімен шығасыз көбіне деп айтсам да болады. Мүмкін сіздің осы стилді таңдауыңызға есіміңіз себеп болған шығар. Осы шығыс қызы Шакизада дегенге себепкер болған негізі осы бір концерт болды, үлкен концерт. Ойламаған жерден осы кім екен есімде жоқ, мынау жүргізіп тұрған бір қыз бен бір жігіт жағы. Солар алдарыңызда шығыс қызы Шакизада деп сомен шықтым ғой. Содан бір күн тағы екінші бір үлкен концерт болды. Сонда да сондай шығыс қызы Шакизада деп сосын ойладым да, шығыс әніне кішкене былай бұрылып көрейінші атыма енді. Бұлар енді мен өздері маған имидж дейді ғой, имидж жағы. Осылай әдемі имидж жасап жатыр, көрейін дедім да. Сонымен өз ойланып жүрген кезде өзі бір сәтсіп Арман Бексұлтанмен кездесіп, сол үлкен жұмыстар жасадық, альбом жаздық мысалға. Сол кезде Арманның маған өзінің айтқаны, менде бір әдемі сізге деген сондай шығыс әні бар деді. Сосын мен деген соны ойлап жүрдім ғой. Бұрынғы әндердің бәрін жаңартып жатқан кезім еді. Көрейік, тыңдап көрейік. Сосын тақырыбын қалай қоямыз, тақырыбын жан-жарым деп қояйық деп. Өзім жаңа тұрмыс құрып, жолдасыма бір сонда ән арқылы осы махаббатымды білдірейін дедім да. Сезімімді білдіріп, сөйтіп жан-жарым деген әдемі ән туылды. Содан ол енді жан-жарым сөзін жазған Ибрагим Исаев ағамыз, марқұм иманды болсын. Сөйтіп сол жан-жарым деген ән шықты да, енді Арман Бексұлтанның айтқаны, әдемі ән көпшілікке ұнап жатыр. Шәке, мүмкін бейнеклип түсіреміз деп. Содан енді әрине енді автордың өзінің өтініші бойынша түсірсек түсірейік деп, сол Өзбекстанға деп Ташкентке деп айта берейін. Ташкентке барып, өзбек ағайындар жақсы бір сондай бейнеклип түсіріп беріп, ол да көпшілікке ұнап, есте қалатындай бір жақсы бейнеклип. Содан кейін енді қанша біраз репертуарыма шығыс стилде біраз әндер енгізілді. Қателеспесем, бейнебаян деп отырмыз ғой, бейнебаян сіздің тарапыңыздан осыған дейін 10-ға жоқ бейнебаян шыққан. Қателеспесем, соңғы екеуі осы жақын арада биылғы жылдыққа түсірілген. Ол екеуі Болливуд стилінде түсірілген клип.
Болливуд. Екеуіміз біреуі. Біреуі Болливуд жаным. Біреуі лирикалық ән, бал сезім. Бал сезім билеп жанымды, лапылдап жүрген шақта бол. Жасырма жаным барыңды, алдымда менің ақтарым. Түндерім өтті өртеніп, ойларым көзді әлдірмей. Сендегі назды еркелік байлады мені білдірмей. Нұр құйған мұңды көңілге, сен болдың маған көңілен. Кездеспей кетсем өмірден, қайтерем сонда мұны мен. Нұр құйған мұңды көңілге, сен болдың маған көңілен. Кездеспей неліктен осы Болливуд бағытына бет бұрдыңыз? Бейнебаян түсіру стилі. Жоқ, енді бұл жерде мен жалғыз болған жоқпын ол бейнебаянда. Ол жерде Әлшер Каримов екеуміздің ол бірге мына өнердегі жасалып жатқан дүниелер ғой енді. Сондықтан маған енді ұсыныс айтты. Негізі мен ойымда олай болған жоқ. Өзі бір шығыс әнінің өзі стилі кеп тұрғандықтан, сондықтан мен оны
жан жарым сияқты бір әдемі бейменен әдемі сондай бір Ташкентке барып түсірем деп жүрген ғой. Сонда не керек? Жаңағы кім Әлшер Каримов, Шәке осылай-осылай Болливуд стилінде бір түсірсек қалай қарайсыз деп негізі ұсыныс айтты. Сосын енді мен Болливудты жақсы көрем, ол кішкентай кезімізден үнді киноларын көріп өсіп, олардың әндері, олардың эстрадасы, олардың негізі красочный дейді ғой, мынау бір сонда керемет краскамен жасалынатын дүниелер, енді мынау бейнеклиптер, керемет, иә, керемет олар көрсете алады оның бәрін. Адамның көңілі бір сондай бір адам көңіл толатындай сондай бір бейнеклиптер шығады. Соған байланысты мен де оған енді айттым, жарайды көрейік деп. Енді былай енді көпшілікке бір 50-50 біреуге онша ұнамаса біреуге ұнап жатыр деген сөз. Енді солай болады ғой өнер болғаннан кейін енді. Критика дейді ғой жаңа. Енді ұнаған көрермендер қатарында негізінен Қуаныш екеуміз бармыз. Мен бұл бейнебаянды басынан аяғына дейін тамашалап шықтым. Сіздің ерекше биіңізге де назар аудардым. Соған қарағанда арнайы би қойылды ғой деймін, осы бейнебаянға. Әрине, арнайы би қойылды. Мен о баста негізі биге жақын, өздерің білесіңдер, сахнада көп билейм. Бала кезімнен мысалы биге жақынмын. Бұл жерде бір екі-ақ күн дайындалдық сол биді. Өйткені Әлішердің қолы тимеді, мен де қолым тимеді, өзі бір сөйтіп арпалыс уақыт сондай болып кетті, тығыз болып. Сөйтіп бір екі күннің ішінде билеп шыққан түріміз ғой анау. Сонымен қатар біз сіздің қараша айында Алматы мен Астана қалаларында үлкен бір концерт өткізбек ниетте екеніңізді естіп қалдық. Дайындық қалай жүріп жатыр? Құдай берсе, мен енді қазір дайындалып жатырмыз. Оның бәрін негізі сценарий дейді ғой. Сценарий қалай өтеді, қандай бағытта өтеді, соның бәрін біз қазір ойластырып жатырмыз. Енді бізде қарап отырған ондай заман емес қой, қарап отыратын заман емес. Сондықтан өзімнің жеке шығармашылық кешімді көптен бері өткізген жоқпын. Өйткені енді болды, арасында кішігірім концерттер болып жатты. Бірақ енді былай енді бір үлкен қылып, үлкен той қылып, өткені сахнада жүргеніме 30 жыл болыпты. 30 жыл. Мерекелі. Сондықтан соған байланысты жасайын деп отырым, Құдай қаласа. Олай болса, Шахизада ханым, ойғалған істеріңіздің бәрі оңынан болсын. Сізге біз тек қана табыс тілейміз, көрермендеріңіз көп болсын. Әумин. Айтқаныңыз келсін. Ал құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды әріптестеріміздің дайындаған бейне сюжетімен әрмен қарай жалғастырамыз. Көрермендерді тағы да таң қалдыру, ұтымды әдістерді қолданған режиссерлар театр сахнасына ерекше қырынан жан бітірді. Әуе гимнастары шаңырақ төбесіне ілінген үлкен люстрадан тіке көрермендер залына түсіп келеді. Қоюшы режиссерлардың пікірінше, мұндай көріністер театр көрермендерін сол спектакль оқиғаларына етене жақындастыра түседі. Менің ойымша көрермендер өзара байланысты жақындықты қалайды. Осыны көздеп біз сахнаға жаңа қырынан жақындауға тырыстық. Әдемі декорациялардың көмегімен көрерменді ішкі оқиғаларға тарта білдік деп ойлаймын. Актерлердің айтуынша әрбір қойылым бірінен бірі өтеді. Олар әр кезде пысықталып жетілдірілуде. Ал көрермендер болса ерекше спектакльді тамашалаудан жалығар емес. Көрермендердің кейбірі ашық, актерлердің соңынан ілесіп ғажайып әлемге саяхаттауға дайын. Алайда ішінде томаға тұйық, ашыла бермейтіндер де аз емес. Сол себепті мен әрбір көрерменнің жүрегіне тікелей жол табуым керек. Интерактивті спектакльдердің сыры сол, көрерменге бір оқиға сәтінен екінші оқиға ауысуға мүмкіндік беріп, ішінде жүргендей сезім сыйлайды. Алайда продюсерлердің пікірінше, мұндай сипаттағы шоу өзінің ерекше бағдарламасымен, әдісінің арқасында қалыпты театр қойылымдарына қарағанда оқиғаны терең сезінуге мүмкіндік береді. Жақында Гарри Поттер оқиғалар желісімен дайындалған «Қарғыс атқан бала» деп аталатын спектакльдің тұсауы кесіледі. Бұл туралы жазушы Джоан Роулинг өзінің әлеуметтік желісінде жазған. 2016 жылы көрермендерге жол тартады деп жоспарланып отырған спектакль алдымен Лондондағы Палас театрда өтеді. Сарапшылар, егер спектакль шынымен де ұйымдастырылатын болса, фантастикалық шытырман оқиғаларды ұнататын көрермендер легі артып, кассалық кіріс еселейтінін болжайды. Еске салсақ, Гарри Поттер турасындағы кітап әлемдегі ең танымал шығармалардың қатарына еніп, оның бүгінде 450 миллион көшірмесі сатылған. Осыдан 18 жыл бұрын Гарри Поттердің тұңғыш кітабы шыққан. Ал біздің бүгінгі бағдарламамыз осымен аяқталды. Бүгінгі күндеріңізді сәтті өтсін.
Ол үшін арайлы таңды күліп қарсы алып, білім және мәдениет арнасынан қайырлы таң бағдарламасын тамашалаңыздар. Ал біздің бүгінгі бағдарламамыз одан әрі орыс тілінде жалғасады. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.